Нәубеттегі репортажымыз Қоңырат районынан тайырланған. Өзінің қитақ жерінде өзгеше миуе палыз егілерін анығырағы хинт анарын егіп, дарамат табудың әртісін алған шаңырақ иесі жөнінде болады. Жылдан жылға қитақ жердің сырын ашып, жерменен тілес болған замаласымыздың тәжірибесі сіз һәм біз үшін өрнек һәм үлгі десек болады. Біргелікте көреміз. Абу Али ибн Сино, Кудраты Нарын деп атаған миуе, бүгінгі күнде Арабстан хам хинт анары делінеді. Бұл бүгінгі күнде базарларымызда кем ұшырасады. Негізінде жүзлеп кеселіклерге ем болатығын бұл миуенің құрамында антиоксидант көп болып, бірқанша науқасылықларға дәрман бередекен. Қоңыратлы Айпарша Абутова жас болуына қарамастан өзінің қитақ жерінде түрлі миуе палыз егілерін егіп дарамат табудың әдісін алды. Әсіресе жылдан жылға жаңалық жаратып миуе түрлерін көбейтуге де қызықты. Солардың бірі хинт анары. Айта кететуғыны, бұл миуені даналап сату арқалда көп пайда алу үмкәнияты бар екен. Бұл бір жылық миуе болып есапланады. Бұның тұқымынан көгертіп алсаңыз болады сіздерім. Піскені ұшындай сары болып тұрады да, піспегені көк болып тұрады. Піскені шикілей жеуге де болады, осылайынша? Ауа, ауа, осылай жейсіз де. Ауа. Қабын қайнатып жесеңіз болады. Дәмі жүді жақсы. Базарға апарып сатылатырмыз, күнде 2 кила, 3-4 киладан апарылады, шыққанына қарап. Даналай сатасыз ба? Даналай сатамыз, ауа. Қанша даналай сатамыз? Көлеміне қарапты, үлкенлерін 6000-нан, 5000-нан, 3000, 4000 көлеміне қарап сатылады. Бұл қазірде сыйлы мейманларымыз үшін дастурханынан орын алатырды. Мейвелердің қатарына қосып қойып. Дарамат алуға болады. Табиат шыпа дерегі негізінде қаһарманымыз сәл кеселленсе дарыханаға жуырмай табиғи жолменен емленуді әдет еткен. Араб анары жүлі пайдалы болып есапланады. Ол қан басымына, қантлы диабетке, бас ауруға, әр түрлі онкологик кеселіклерге де ем болып есапланады. Балаларымыз жесе де пайдалы. Гемоглобинін көбейтіп береді. Қан көбейтіп береді. Дұрыс, бүгін қитақ жерінде түрлі миуе палыз егілерін егіп, дарамат алу жаңалық емес. Лекін кішкене мөлдек жерінде өзгеше түрдегі миуелерді егіп, жаңаша инновацияға ұмтылу бұл жаңалық. Тіпарлысы аймақта бұндай бұқаралар көпшілік.